Қордай қақтығысында зардап шеккен 14 адам жансақтау бөлімінде жатыр. Оның екеуі аудандық ауруханада. Бұл туралы денсаулық сақтау министрдің орынбасары Қамалжан Надыров өзінің Facebook парақшасында хабарлады. Бір емделушінің жағдайы бір қалыпты болған соң дәрігерлер санитарлық авиациямен Алматыға жеткізуді жоспарлап отыр. Бұған дейін Алматыға 12 адам жеткізілген болатын. Жалпы жанжалда жарақат алған 43 азамат қазір стационарлық емдеуде. Оның 13-і Қордай ауданында, 25-і Алматыда және біреуі Тараздағы дәрігерлердің бақылауында. 4 адам Қырғызстан мен арадағы шекаралық клиникада қаралып жатыр. Олардың дені таяу арада ауруханадан шығуға дайын. Жалпы бұл күндері 170-тен астам адам медициналық жәрдемді қажет еткен. Барлығына да тиісті көмек дер кезінде көрсетілді. Естеріңізге салсақ, ақпанның 7-сі күнгі жаппай төбелесте 8 адам қаза тапты, тағы 2 адам ауыр жарақаттан ауруханада көз жұмған.